Тікелей эфирде хабар 24 арнасының жаңалықтар қызметі. Сіздермен Сағыныш Абекей. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен ел премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев пен президент әкімшілігінің жетекшісі Әділбек Жақсыбеков киелі Түркістан қаласына жұмыс сапарымен барды. Олар жаңа облыс орталығының бас жоспарымен және даму қарқынымен танысты. Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев көне Түркістанның тарихи бөлігін жаңғырту жобасы туралы айтып берді. Осыған байланысты 2026 жылға дейін Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің айналасын көркейту жұмыстарына ден қойылмақ. Жұмыс сапары барысында үкімет басшысы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде салынып жатқан Отырар жаңа ауданы мен Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық қазақ-түрік лицейіне бас сұқты. Еске салайық, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан облысына өзгертіліп, оның орталығы ретінде Түркістан қаласы бекітілді. Ал Шымкент шаһары республикалық маңызға ие қала мәртебесін алды. Бүгінде премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Маминнің төрағалығымен Түркістанды түрк әлемінің рухани және мәдени орталығы ретінде дамыту жоспарын жүзеге асыру бойынша байқау жарияланбақ. Сондай-ақ сапар барысында Бақытжан Сағынтаев пен Әділбек Жақсыбеков қалалық және облыстық мәслихаттардың кезектен тыс отырыстарына да қатысты. Түркістан облысының құрылуы туралы жаңалықты түркі тілдес мемлекеттер тарапы да қуанышпен қабылдады. Себебі бұл киелі қала Ұлы Жібек жолы бойында орналасқан түрік елдерінің мәдени және саяси орталығы екені мәлім. Көрші ел тұрғындарының айтуынша, Түркістанға берілген жаңа мәртебе аймақтың дамуына үлкен серпін береді. Орталық Азияның кіндігінде жатқан Түркістан қаласы Қазақ хандығының ең бірінші астанасы. Киелі мекен әулие әмбелер қорымымен және тарихи нысандарымен танымал. Енді 19 маусымнан бастап оңтүстік Қазақстан Түркістан облысы болып өзгертілді. Облыс орталығы Түркістан қаласына көшіріледі. Бұл жаңалыққа алғашқылардың бірі болып көршілес елдің тұрғындары да қуанды. Олар үшін Түркістан ұлы ойшыл, ақын және философ Қожа Ахмет Яссауидің туған жері. Әзербайжан публицисі Аида Ивазла жаңа өңірдің құрылуын түркі халықтарына жасалған үлкен сый деп бағалап отыр. Түркістанның тарихи та қадимнен мәлімдір. Біз үшін қуанышты жаңалық болды. Бұл жерде тарихи тұлға Ахмет Яссауидің өзі жерленген. Ал жалпы Түркістанда 70-ке жуық тарихи ескерткіш бар. Жаңа өңірді құру түркі халқы үшін үлкен сыйлық деп есептеймін. Және Қазақстанның ауқымды қала құруда мықты тәжірибесі бар. Жақын арада бұл шаһар тарихи әрі заманауи дамыған қала ретінде әлемге танымал болатындығына сенімдімін. Енді рухани астанамыз облыс орталығына айналып, экономика мен әлеуметтік саланың тамырына қан жүгіре түспек. Дамудың даңғыл жолында биік ғимараттар, зауыттар мен өндіріс орындарының құрылысы басталары сөзсіз. Шаһарға заманауи сән берілгенімен, оның көне немесе тарихи келбеті сақталып қалуы тиіс. Бұл пікірді көршілес Түркияның азаматы білдірді. Қуанышты жаңалықты естіп, ізгі тілектерін де арнай кетті. Түркістан түбі бір түркі халықтарының мәдени әрі рухани ордасы. Өйткені бұл көне шаһардың әр тасы біздің тарихымыздан сыр шертіп тұр. Қаланың облыс орталығы болуымен заманауи әуежай ашылып, инфрақұрылым талапқа сай өзгереді. Ол кезде туристердің қарасы тіпті көбейетіні анық. Алайда жаңа әкімшілік аймақта бой көтеретін зәулім ғимараттар тарихи қаланың келбетімен үйлесім тапса деймін. Қаланың көп ғасырлы тарихы, архитектуралық ескерткіштері және қолайлы климатта саяхаттанушылар тарапынан қызығушылық тудырып келеді. Жыл басынан бері 300 мың халқы бар Түркістанға алыс жақын шетелдерден 500 000-ға жуық турист келген. Осылайша туризм саласынан жергілікті бюджетке 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат түскен. Ендігі облыс орталығына айналған қала үшін көрсеткішті еселеп арттыру мақсаты бірінші орында болмақ. Түркістан ең алдымен киелі ескерткіштер орналасқандықтан туристердің назарын өзіне тартады. 10 000-дан өзбек азаматтары бұл шаһарға барып көріп қайтуды өз міндеттері деп санайды. Осы орайда Қазақстандағы ауқымды өңірлердің біріне Түркістан атауы берілуі бұл көрсеткішті еселей түсері сөзсіз. Жаңа ғимараттар салынып, қатынау жолдары түзеледі. Әрине, бұл туризм саласының дамуына үлкен серпін береді. Енді онсыз да еліміздегі мәдениет, білім және рухани мәртебесі жоғары қаланың Ұлы Жібек жолы бойындағы құндылығы арта түседі. Сауда саттықты, ауыл шаруашылығының барлық бағытын, өнеркәсіп саласын дамыту үшін тың қадамдар жасалатыны анық. Яғни бұл үдеріс өңірдегі экономиканың, бизнестің және инфрақұрылымның дамуына серпін бермек. Жансұлу Дүйсенәлі, хабар 24. Шымкент республикалық маңыздағы қала болғандықтан 27 бюджеттік бағдарлама әзірленеді деп жоспарлануда. Бұл дегеніңіз шаһардағы маңызды мәселелер енді дер кезінде шешіледі деген сөз. Мәселен, денсаулық сақтау саласындағы нысандарға қажетті қаржы облыстық бюджеттен бөлініп келсе, енді тікелей қалалық қазынадан қаржыландырылатын болады. Сонымен қатар шетелдік инвесторлар тарапынан да қызығушылық жоғары.
Шымкент шахары облыстан бөлініп республикалық маңызға ие болғандықтан қалалық әкімдікке қарасты 15 бөлім басқарма болып қайта құрылды. Тағы да жаңадан 8 басқарма ашу жоспарланып отыр. Сонымен қатар жаңадан халықаралық ойындар және спорт түрлерін өткізуге арналған спорт кешендерінің жобасы, киноконцерт залының ғимараты және саябақ бірнеше ойын-сауық орталықтарын салу көзделуде. Бұның барлығына шетелдік инвесторлар тарапынан қызығушылық жоғары дейді мамандар. Бізге келген көптеген инвесторлар аймақтарды салыстыра келіп Шымкентті таңдап жатады. Оған бірден бір себеп, қасымыздағы Өзбекстан мемлекетінің нарығы 33 мың халқы бар. Ол үлкен мүмкіндік инвесторлар үшін. Қала тікелей орталыққа бағынғандықтан әкімшілік аумақтық басқару тиімділігі артады. Бұл қала экономикасын жедел әртараптандыруға, халықтың табыс көзін ұлғайтуға және бәсекеге қабілеттері мегаполиске айналуына ықпал етеді. Бұған дейін денсаулық сақтау саласына облыстық бюджеттен қаржы бөлініп келсе, енді тікелей қалалық қазынадан қаржыландырылатын болады. Әрі қаладағы алпауыт шетелдік компаниялардың жұмысы да жанданады. Қазірдің өзінде Шымкентте көптеген шетелдік компаниялар жұмыс істеп жатыр. Кореялық Лотте компаниясы бізде кондитерлік өнімдерін өндіреді. Мынау Шымкент цемент компаниясында Хайдельберг цемент Алманиялық компаниясы жұмыс жасайды. Одан бөлек мынау CNPC қытайлық компаниясы бізде мұнай өнімдерін өңдеумен айналысады. Сол сияқты көптеген шетелдік инвесторлар қазіргі таңда бізде жұмыс жасап жатыр. Тек бір ғана шетелдік компанияның өзі бастапқы кезеңде қалаға 160 миллиард теңге қаржы салуды көздеп отыр. Оған 12 бөліктен тұратын қалашық салынады. Осылайша 5500 пәтерден тұратын ақылды қала пайда болмақ. Рандушмабек, Нурмахан Мусатов, Нурмаханбек Мұратов, Хабар 24, Шымкенттен. Рухани жаңғыру бағдарламасы халықтың рухани байлығын сақтау және жастарды ұлт тарихын құрметтеуге тәрбиелеуді көздейді. Оңтүстік Қазақстан облысының орталығын Түркістанға ауыстыру осы мақсатта жасалып жатқан игі қадам дейді ғалымдар. Үш ғасырға жуық Қазақ хандығының астанасы болған қаланың тарихи мәртебесінің оралуы рухани астананың жаңаша дамуына серпін бермек. Бірнеше облысты жаңаша өркендету тәжірибесінен кейін міне ендігі өркендеу кезеңі жәдігер қала Түркістанға кезегі келіп тұр. Түркістан әрине сол іс тәжірибелердің негізінде өсетініне күмән жоқ, бірақ бұл біздің өзге облыстарға қарағанда басқаша. Күллі түрік дүниесіне ортақ, күллі түрік дүниесінің қатысуымен және сол күлді түрік халқының рухани астанасына айналып өсуге керек. Қазақстанның рухани жаңғыру жағдайында Түркістан әм рухани, әм экономикалық жағынан жан жақты өсіп өркендеп, біздің келешекте кемел облыстарымыздың біріне айналады деген үміттеміз. Елорданың 20 жылдық мерейтойы шеңберінде 100-ден аса халықаралық іс-шара өтеді. Бүгін мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы халықпен есепті кездесуінде осылай деді. Мәселен, қалалар шеруі жобасы аясында Париж, Лондон, Берлин, Сингапур сынды әлемнің ең көрікті 20 шаһарынан келген өнер ұжымдары өздерінің экспозицияларын таныстырса, 3 күннен кейін халықаралық балет фестивалі өз шымылдығын ашады. Оған Испания, Германия, Португалия мен Қытай және Ресей сынды мемлекеттерден келген танымал балет ұжымдары қатысады. Ал 25 шілдеден бастап 2 ай аралығында Пабло Пикассо еңбектерінің көрмесі ұйымдастырылады. Сондай-ақ Еуразия халықаралық кинофестивалі де өз жұмысын бастайды. Бұл ретте министр жыл соңына дейін Балуан Шолақ, Әруақ фильмдер мен Күлтегін және Бұзбалақ анимациялық туындылары жарыққа шығатынын айтты. Бұрында ата қалай біздің ұлттық фильмдер таңғы 7-те қойды, таңғы 10-да қойды. Сонымен былайша айтқанда заңды орындап жатырмыз, бірақ негізінен көрермендерге толығымен жетпейтін. Қазір көрерменнің өзі біздің ұлттық фильмдерге осы биік дәрежедегі фильмдердің арқасында әрине барлығы қуанып барып жатыр. Біз Қазақфильм фильмді жоғары түсіргесін, әрине одан басқа да өз қаражатына түсіріп жатқандар керемет-керемет туындылар олар да түсіріп жатыр. С
Семейде екі оқушы қызды қағып кеткен КамАЗ көлігінің жүргізушісіне қатысты сот үкімі шықты. Жол апаты көктемде Қаржаубайұлы көшесінің бойында болған еді. Жасөрендер арнайы жол белгісі бар жерден өтіп бара жатқанда ауыр жүк көлігінің астында қалған. Оқушы қыздардың бірі оқиға орнында жан тапсырса, екіншісі ауыр халде ауруханаға түскен. Тергеу барысында мәлім болғанда жүргізуші шектеуге қарамастан жылдамдықты сақтамаған. Ал мерт болған жеткіншектің туыстары сот үкімімен келіспей шағым түсіретіндіктерін айтты. Қайрат Алимов Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша қылмыстық құқық бұзғандықтан кінәлі деп табылсын, және 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жөнінде жаза тағайындалсын. 3 жылға дейін көлік басқаруға қатысты жұмыс істеуге тыйым салынсын. Максимальный срок. Біз жазаның қатал болғанын қалаймыз. Істі қайта қарау үшін апелляциялық шағым түсіретін боламыз. Астанада ішкі істер органдарының қызметкерлері сыбайлас жемқорлық бойынша бірінші орында тұр. Сала өкілдері жыл басынан бері ең көп пара алғандардың қатарында. Әсіресе заңға қарсы әрекетке жергілікті полиция қызметкерлері мен табиғатты қорғау бағытындағы тәртіп сақшылары барады. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро жиында мәлім болды. Мамандардың айтуынша, қоғамның барлық саласында белең алған жемқорлық мәселесін жою үшін мемлекеттік орган басшылары мен жан-жақты жұмыс жүргізіледі. Сондай-ақ пара алу фактісі туралы хабардар еткен азаматтарды ынталандыруға ерекше назар аударылады. Жыл басынан бері нақты ақпарат ұсынған үшін елорда тұрғындары 700 мың теңгеге жуық қаржыға ынталандырылды. Бұл күнделікті жүргізілетін жұмыс. Арнайы комиссия отырыс өткізеді. Сыбайлас жемқорлыққа қатысты ақпарат қайдан келді? Барлық жайттар егжей-тегжейлі тексеріледі. Содан кейін сот отырысы болып, нақты шешім қабылданады. Ақпараттың құны дәл осы уақытта белгілі болады. Солтүстік Қазақстан облысындағы су қоймаларының бірінде балықтардың қырылу дерегі тіркелді. Айыртау ауданындағы шаруа қожалығына тиесілі аумақта болған шығын туралы кәсіпкердің өзі хабарлаған. Облыстық табиғи ресурстар, экология департаменті, ветеринария және табиғатты қорғау прокуратурасы қызметкерлерінен құрылған арнайы топ су айдынында 83 келі алабұғы шабақтарының қырылғанын анықтады. Мамандардың хабарлауынша, бүгінде оқиғаның жай-жапсары анықталып жатыр. Сол жерден судың және де балықтың сынамалары алынып, Солтүстік Қазақстан облыстық экология департаментіне және республикалық ветеринарлық лабораторияның Солтүстік Қазақстан облыстық филиалына өткізілді. Жеке кәсіпкер Меркельге тапсырма берілді, жаңағы қырылған балықтарды жою, утилизациялау бойынша ол кәсіпкерлік, яғни бұны шараның бәрін атқарды. Енді балықтардың нақты қырылу фактісінің шешімін Солтүстік Қазақстан облыстық экология департаментіне және де ветеринарлық лаборатория филиалының қорытындысынан кейін беретін боламыз. Биыл еліміздің 160 ауданда тұратын 30 мыңға жуық тұрғын кәсіпкерліктің қыр-сырына қанығатын болады. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастау жобасы аясында олар үшін арнайы оқыту бағдарламасы әзірленді. Бұл туралы Атамекен Ұлттық кәсіпкерлер палатасының 5-ші съезінде айтылды. Жиында сөз алған премьер-министр Бақытжан Сағынтаев мемлекет басшысының құттықтау сөзін оқыды. Онда еліміздің соңғы 10 жылда Doing Business рейтингінде 64-тен 36-шы орынға көтерілгені айтылған. Сондай-ақ дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылу үшін ішкі өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесін 50%-ға жеткізу міндеті тұрғаны да қамтылды. Съезд барысында ел үкіметі мен палата өзара ықпалдастық жөнінде келісімге келді. Сонымен қатар Қазақстан және Өзбекстанның кәсіпкерлер мүддесін қорғаумен айналысатын мекемелері де тиісті құжатқа қол қойды. Өзбекстан қазір жасап жатқан экономика реформалар кәдімгі біздің Қазақстан кәсіпкерлері өте қажет болғанда, бүгін Өзбекстанда 300 Қазақстан кәсіпкерлері жұмыс жасап отыр. Мысалы, Өзбекстанның Қазақстанда 2000 жұмыс жасап отыр. Енді бір жылдың ішінде 150 ма сондай кәсіпкерлер ашылған Өзбекстанда. Бұл жаңа экономика реформа болғаннан кейін біздің Қазақстан бизнестер сояққа қазір бара жатыр.
ұлттық әдебиеттану ғылымын рухани жаңғыру бағдарламасы аясында дамытып, тәуелсіздік рухы тұрғысынан қарастыру қажет. Әдебиеттануға арналған республикалық конференцияға жиналғандар осындай пікір білдірді. Сондай-ақ жиында қазақ әдебиетінде қазіргі үрдістер мен негізгі мәселелер талқыланды. Айта кетейік, республикалық конференция филология ғылымдарының докторы, Еуразия ұлттық университетінің профессоры Рахымжан Тұрысбектің 60 жылдығына арналды. Мерейтой иесін көпшілік алаш арысы Жүсіпбек Аймауытұлының мұрасын зерттеуші ретінде біледі. Бүгінгі ғылыми жиынның бір арнасы ұлттық әдебиеттану ғылымын тәуелсіздік рухы тұрғысынан қарастыру. Оны мына рухани жаңғырудың бағыттарымен баяндау, соны бажайлау арқылы көрсету. Бұл ретте кезінде біздің мына әдебиеттанушы ғалымдарымыз, жас ізденушілеріміз, магистранттарымыз, докторанттарымыз бұл жағынан да өздері бағыт алып жатыр. Өздерінің тек қана тақырыптарын төңірегінде ғана емес, осы қазақ әдебиеттану ғылымын алыс жақын елдермен байланыстырып, соның ішінде ұлттық әдебиеттанудың кәдімгі өзекті мәселелерімен байланыстыруы сөз жоқ біздің мына рухани жаңғыру бағдарламасында байыта түсетін жаңа бір арна, жаңа бір ағыс, бір кеңгөріс деп қараймыз. Үздік вайнерлер мен блогерлер ұлттық байқау жүлдесінен үмітті. Биыл үркер сайысына журналистермен қоса әлеуметке ықпалы бар желі жұлдыздар да қатысады. Елімізде тіркелген 3 миллион әлеуметтік желі қолданушысына бүгінде қандай тақырыптар қызық? Ал билік блогерлермен қаншалықты санасуда? Тақырыпты Мәншүк Мақсұтқызы зерттеп көрді. Әлеуметтік желінің құдіреті күн санап артып келеді. Сүт пісірім уақыт қарай салайын деп кіріп, бие сауым уақытымызды өткізіп алып жатамыз. Демек, сұраныс бар. Ал оны қанағаттандырып отырған вайнерлер мен блогерлер қауымы. Жеңіс Инстаграм желісінде танымал вайнер. Түрлі тақырыптағы бейнероликтерді алдымен ермек үшін түсіріп бастайды, кейін көпшілікке ұнап кәдімгі кәсіпке айналған. Ғаламтордағы танымалдылығы тіпті жеке бизнесін ашуға да көмектесті. Бірде кездесіп жүрген қызды күтіп отырып, бос отырмай видео түсіре салайын деп ойладым. Ал көрерменге не қызық? Ойлана келе қызғаншақ жігіттің рөлін ойнадым. Түсірдім де Инстаграмға салдым. Содан көшеде тани бастады. Сен әлгі қызғаншақ жігіт емессің бе деп тоқтататындар болды. Бұл істі кәсіппен алдырғаныма бір жыл болды. Қазір аптасына тұрақты түрде екі контент жариялауға тырысамын. Жеңіс қазір әзілқой бейнероликтермен шектелмейді. Әлеуметті алаңдатқан тақырыптарды қаузайды, тіпті әкімдіктен де тапсырыстар болатынын жасырмады. Өйткені Жеңістің оқырмандары Инстаграм желісінің қолданушылары. Ал Brand Analytics сервисінің мәліметі бойынша, бұл Қазақстандағы ең танымал желі саналады. 1 миллион 400 мыңға жуық адам тіркелген. ВКонтактіде 1 миллион, ал Фейсбуктың 500 мың белсенді қолданушысы бар. Биліктің әлеуметтік желілермен санасуы жөндейді Жанасыл Болатбек. Контент-менеджері блогерлердің ықпалы кейде бұқаралық ақпарат құралдарынан да асып түсетінін жасырмады. Өйткені тұтынушыға жедел ақпарат қажет. Блогерлермен жұмыс істеу бұдан біраз жыл бұрын басталды. Қазір ол кезде екінің бірі блогер болса, қазір іріктеліп, негізгі сапалы блогерлер іріктеліп қалды. Қазақ тілді ортада да сондай санаулы блогерлер бар, сондай жоғары деңгейде жұмыс істей алатын. Ол дұрыс нәрсе үкіметтің, яғни біз блогерлермен бірге жұмыс істей бастап, өйткені олардың қолында халық бар, аудитория бар, тыңдайтын ортасы бар. Тіркелушісі көп блогер, сайлаушысы көп депутаттан кем емес бүгінде. Танымалдылықтан бөлек сөзін жүргізіп, ісін дөңгелетуге мүмкіндігі бар. Айтпақшы, сұранысқа ие блогерлердің бірі келер аптада миллионер атанады. Алғаш рет үркер ұлттық байқауында 2017 жылдың үздік вайнер атты арнайы номинация бар. Мәншүк Мақсұтқызы, Ербол Дайыров, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24, Астанада. Астана өз тарихында алғаш рет 5 сайыстан әлем кубогын қабылдайды. Осыған байланысты қазір елордаға аталған спорттың ең үздік өкілдері келіп жатыр. Олардың арасында әлем және олимпиада чемпиондары да бар. Жарысқа дайындық барысы бүгін арнайы баспасөз мәслихатында айтылды. Қазіргі 5 сайыстан әлем кубогының финалы алдағы 3 күн бойы Астанадағы Барыс аренасы, Сарыарқа велотрегі және Қазанат ипподромында өтеді. Жеңімпаздар есімі жексенбіде белгілі болады. Айта кетейік, әлем кубогының финалында ең үздік деген 36 ер және 36 әйел спортшы қатысады. Олар аты айтып тұрғандай 5 спорт түрі бойынша өзара мықтыны анықтайды. Оның ішінде семсерлесу, жүзу, конкур, ату және жүгіру бар. Астананы 20 жылдығына арнайы ұйымдастырылып отырған бұл турнир жоғарғы деңгейде өтіп,
спорт пен салауатты өмір салты насихаттауда мүмкіндігі туғызып, спортшылар үшін үлкен мерекеге айналарына сенімдемін. Сондай ақ әлем кубогының финалы Қазақстан Астанасының спорттық мәртебесі арттыры сөзсіз. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Амандықта жүздескенше.